ұлттық көзқарасын қалыптастыру және қазақ халқын қайтадан ағарту мәселесі. Біздің көтеретініміз осы. Ендеше әңгімемізді бастайық. Бүкіл солшыл, лефтистік, глобалистік Американың медиалары менен Еуропаның солшыл глобалистік медиалары жерден алып, жерге салып, жездей қақтап жатқан Трамптың Орыс-Украина соғысын тоқтатам дегендегі жоспарының шеті енді көріне бастады. Сөйтіп, Трамптың арнайы Орыс-Украина соғысы бойынша кеңесшісі менен оның мемлекеттік істер бас хатшысы Марко Рубио Сауди Арабияға барды. Салман Ғанзада аяғына сүйретпесін сүйретіп, арабтың көйлегін киіп алып, алдынан күтіп алды. Сөйтіп, Украина тарапта бұл мәселеде Американың қойған талаптарымен бірден келісті. Бұлай қарап отырсаңыз, енді осы арада біз мынау қазақ тілді әлеуметтік желіде жұрттың санасына тастай боп қатып қалған бір нәрсені теріс дейтін орай келді дейміз. Ең алғаш Американың қызмет өкілі, келіссөз жасайтын өкілі Сауди Арабияға Ресейдің қызмет тобын шақырған кезде бүкіл дүние жүзінің глобалистері, солшыл медиасы Трамп міне Ресей тараппен әңгімені бастады. Украина айдалада қалды деп ойбайлады. Сол кезде Трамп ақталды да, Truth Social медиасында жазды. Келіссөзді жүргізудің жолы осылай деді. Ол шынында да саудагер екендігін, шынында да келіссөздің маман екендігін осы жол дәлелдеді. Ол алдымен орыс жақпен сөйлесті. Орысқа не керек? Орыс қай жерде жол беретінін, қай жерде жол бермейтінін білгісі келді. Ырғасты, ұстасты. Қай қабырғасынан қолымды тығамын деді. Қазаққа күресте де күресетін екі балуанды бір-біріне жібергенде әлгілер бірінің қолын қайдан салатынын білмей бір-бірімен ұзақ арбаспаушы еді. Тап беріп, тоқтай қалып, еңкейіп, желкеден ұстап, қабырғадан мытып, қазақы балуандардың ескі қазақы күрестегі тәсілі тура осы келіссөз тәсіліне келіңкірейді. Ал енді Орыс пен Америка бірігіп, Трамп пен Путин бірігіп, өз алдына Зеленскийдің сыртынан шешім жасай салатын болды. Ойбай, баяғыдағы Сталин мен Гитлер Полшаның тағдырын шеше қалған сияқты болды деп ойбайлады. Сол ойбайлаған медиалардың алды Американың New York Times, Washington Post, ал Twitterдегі мың-мыңдаған әлгілердің тролдары, оған қоса Қазақстанда. Анау құбының құмында, Сарыарқаның жайлауында жатып алып, еріккен қазақ ақ үйдегі ақ патшаның жеті атасын жездей қақтап жатты. Енді қараңдар. Сауди Арабиядағы осы жолғы келіссөзді қарасаң, қандай керемет дипломатиялық ойын болды. Зеленский бірден келісті. Зеленскийде одан басқа таңдауда қалмап еді. Неге? Ол әлгі Еуропаға сеніп қалған Зеленский ақ үйге келіп, біреудің төрінде отырып, Американың жарты халқы дауыс беріп сайлаған, өзі миллиардер, өзі бүкіл жоғарғы палата мен төменгі палатаны, яғни Конгресс пен Хаусты екеуінде өзінің партиясы ұстап отырған. Енді оған ешкім импичмент жариялай алмайтын болған. Енді ары қарай сайланам ба деп үмітте күтпейтін. Яғни енді халыққа сүйкімсіз көрінбейін деп, ешкіні апа деп, текені жезде дейін деп, бетегеден биік жусаннан аласа болайын деп ойлайтын барлық мүмкіндігі жоқ. Американың заң бойынша тек екінші мәрте ғана отыра алады, ары қарай үшінші мәртесі жоқ. Трамп үшін алған кезде Трампқа енді бәрібір. Енді ол ешкімнің де бетіне қарайын деп тұрған жоқ. Сол Трамптың келіп жағасынан алған зелен баланың зеленғылығы шын мәнінде оның әлі жасыл екендігін, әлі піспегендігін, әлі сарғаймағандығын, әлі көк күйінде қалғандығын, әлі сахналық шоумен екендігін көрсетіп қойды. Енді сөйтті де Америка алды да бір қаруды тоқтатам деді. Екіншісі бүкіл Intel шерін тоқтатам деді. Intel деген ақыл. Ақыл деген не? Ақпарат, білім.
Ол дегенде Американың бүкіл барлау жасанды жер серіктерінен бақылап көріп отырған Ресей тараптан бір сасық күзен былай қарай бір қадам аттады, бір көртішқан былай қарай екі қадам аттады. Соның бәрін Американың барлау спутниктері Украинаға бөлісіп отырған. Алды да тоқтатты да тастады. Тіпті Американың зымыранның тұмсығыны Украинаның жеріне кіріп, құйрығы әлі Польшаның жерінде қалған тоқтат деді. Бүкіл Американың жеріндегі қару тасымалдап отырған Польшадағысы Польшада, Чехиядағысы Чехияда, Германиядағысы Германияда тоқтады да қалды. Дәл осы орайды пайдаланып арамза Путин басы көзге қарамай бүкіл Украинаның ірі қаласына зымырандық және дрондық шабуыл жасады. Ал Американың интелшерінсіз, яғни Американың ақыл парасат көмегінсіз, ақпараттық барлау спутниктік көмегінсіз Украина ештеңке де істей алмайтындығын сезінді. Сөйтіп әлгі батыр деген атаққа құмартатын Зелен батыр қорықпай тұрып айтып тастады, Ақ үйдің өзінде Трамптың бетіне басып тастады дейтін бір мезеттік жеңісті күйттеген Зелен батыр аузы мұрты қан жоса болған кезде ақылы кіріп, 2 мәрте кешірім сұрап, ал осы жолы Саудиядағы келісімде Американың 30 күндік келісім тоқтатайық дейтін келісіміне бірден келісті. Екіншіден, сирек кезігетін жер элемент туралы келісімге де бірден келісті. Сирек кезігетін жер элементтер туралы келісімге де бірден келісті. Әлгі батыр қайда қалды? Мен Украинаның 10-ші ұрпағына дейін қарызға батыратын келісім шартқа қол қойғым келмейді дейтін әлгі батыр қайда қалды? Оның барлығы жай тәтті сөз, пиар сөз, елді алдайтын, жұрттың назарын өзіне тартатын сөз екендігі ғана қалды. Анығында елдің бәрі, ащы саясатты білетін елдің бәрі біліп тұр. Американың сол сирек кезігетін жер элементтері бар жердің бәрі орыс пен Украин таласып жатқан, тіпті керек десең орыстың меңгеруінде тұрған жерлер. Кәдімгі соғыс болып жатқан, немесе соғыс болып жатқан жерге жақын жерлер. Ал ол жерде Американың компаниясы тұрды деген сөз Путин оған қаратып оқ аталар ма еді? Оқ атпақ түгіл тас ата алмайтын еді. Яғни Американың компаниясы сол жерде сирек кезігетін жер элементтерін барласа, ашса, қазса, өңдесе, бітті. Ол жердің төбесінен енді бір зымыранда, бір дұранда ұша алмайтын еді. Соны Жасылбай бала білмеді ма? Менше білді. Бірақ оған сәбеттен қалған сасық көкіректік, орыстан жұққан өр көкіректік айтып тастады, қасқайып тұрып битіп тастады дейтін бір көбік атақ керек болып қалды. Мүмкін ақымақтық болды. Бірақ енді бәрібір қол қойды. Қазақша айтқанда қорқарың бар, қосты неге тонайсың дегеннің кері келді. Енді азуын айға білеген, ақ деген алғыс, қара дегені қарғыс болып тұрған Саршалға, сіздің рахмет айт дегеніңіз дұрыс қой. Сіздің арқаңызда, сіздің еліңіздің арқасында, сіздің 300 миллион халқыңыздың арқасында, сіздердің салық төлеушілердің арқасында сіздер берген патриот күшпен әуемізді қорғап, сіздер берген Хаймарспен жауымызды атып, аман тұрмыз деп айта салса, аузы қисайып қалар ма еді, тісі салдырап түсіп қалар ма еді. Мына жердегі әңгіме осында тұр. Енді бірі, Financial Times'тың да, New York Times'тың да мамандары сирек кезігетін жер элементтері зерттеген және соған қатысты компаниялардың экономикалық және осы кен ашу мәселесі бойынша мамандарынан қаншама сұхбат алды. Оны қазақ тілді қоғам оқыған да жоқ. Бүкіл Қазақстанда 20 миллион қазақтың ішінен Financial Times'ты, New York Times'ты оқитын мен 200 қазақ бар десе сенбес едім. Ал ол сұхбаттарда әлгі мамандар не дейді? Біріншісі, Американың сол Украинаның даулы жеріндегі сирек кезігетін элементтерді ашуға Американың бір компаниясы құлықты ма дейтін әңгімені солар алға тартып отыр. Құлықты ма дейді? Неге? Америка мемлекеттік меншікте ештеңке жасамайды. Барлық өндіріс, кен қазу, тіпті қару-жарақ жасау жеке меншік компаниялардың қолында. Ал сирек кезігетін жер элементтерін ендеше Американың
осы сирек кезігетін жер элементтерін нарықта сатып алып жүрген, бұдан ілгері Қытайдан импорттап жүрген, немесе осы элементтерді айыратын технологиямен айналысып жүрген, және осы элементтерді саудалап, мысалы ғарыштық технология, зымырандық технология, және жоғарғы дәрежелі суперкомпьютерлік технология, осы сияқты технологияларға пайдаланып жүрген адамдар, қару-жарақ технологиясына пайдаланып жүрген компаниялар ғана мүдделі. Оны Трамп өзі барып күрегін қайласын қолына алып, Украина жерінде ақтер көктер болып, Украинаның топырағын қазбайды ғой. Жекеменшік компаниялар қазады. Ал мәселе жекеменшік компания үшін алған кезде, біріншісі оны қазу, екіншісі оның құрамы, үшіншісі ол жерде үлкен зауыт салу, айыру, төртіншісі соншама инвестицияны салғаннан кейін ертең Путин есерсоқ бір-ақ күнде Трамппен де түс шайысып, немесе Трамптың 4 жылдығынан кейін билікке келген екінші бір мәлкілдек шал сияқты біреу келсе, онымен түс шайысып, төбесінен зымыранды ары-бері ойқастатып атса, онда оның әлгі салған миллиардтары күйіп кетпей ме? Демек, бұл жерде Трамп сол жердің сирек кезігетін жер элементтерін қазамын, аламын деп Зеленскиймен келісімге отырғанмен де, дәл сол жерге бара қойып білегін сыбанып қаза қоятын компанияларда бірден табыла қоймайды. Табылған күнде де олар Америка өкіметінен тастай қып, егер сол жерде Путиннің қайтадан шизофрендігімен қайтадан құтырғы ауру ұстап қалып, төбемізден зымыран ататын болса, бүкіл салған инвестициямызды еселеп бізге қайтарып бересің. Оған кеткен уақытымызда ақша, оған салған ақшамызда ақша деп отырып, мемлекеттен кепілдік алып барып істейді. Демек, бұл жерде үлкен, большой проблема болғалы тұр. Қазақтың жетәкесінің тілімен айтқанда. Демек, бұл жерде Зеленскийдің сұрап отырған кепілдігінің өзі Трамптың сол жерге бір компаниясын қоюы. Ол компания. Тіпті Трамп ол жерге кез келген бір екі американды қолына екі күрек ұстатып қойып қойса да, Американың компаниясы тұр деген сөз. Ол екі америкалық күніне бәленбай коласын ішіп, түгенбай гамбургер, KFC, Макдональдсын жеп, әлгі жерде күніне 10 күрек топырақ қазса да, Американың компаниясы тұр деген сөз Путин үшін алғанда ол жаққа алайып қарауға да болмайды деген тиім деген сөз. Демек, осы жолы Зеленскийдің ақылы кірді, екі келісімге қол қойды. Ендігі қызық, бейне Марко Рубионың сөзін мен оның Twitterдегі, X-тегі жазбасын алып, осы YouTube'тың пост бөліміне скриндеп салғаным сияқты Марко Рубио айтты. Бұл біздің тыныштық, бейбітшілік үшін жасаған өте сәтті келісіміміз болды. Енді доп Ресей жақта деді. Яғни допты тептік деді. Енді сен қалай доп ойнайсың? Ол Ресейдің қолында деді. Ал Ресейдің думасындағы әсіре соғыс құмарлар бірден ойбайлап кетті. Бұл ойбайдың артында да орыстардың мінезін жақсы түсінетін қазақтар бірден біліп тұр. Оларды ойбайла деп Путин бас иземей, олар сөйлемейді. Әкесі тұрып ұлы сөйлегеннен без, шешесі тұрып қызы сөйлегеннен без, Путин тұрып сөйлеген думаның депутатынан без деген мақал бар ғой. Тура сол сияқты. Ресейде де Қазақстанда да президенттің бас изеуінсіз ондай маңызды мәселеде бір депутат өз көзқарасын айта алмайды. Ол Еуропа емес, ол Америка емес. Америкадағы депутаттарын керек десе президенттің жағасынан ала береді. Ал Ресей олай емес. Ендеше бұл думаның адамдар, ойбай, 30 күн соғыс тоқтатсақ, біз жаңа Украинаға қару-жарағын молайтып алатын, күшін нығайтып алатын, тынығып алатын орай береміз. Олар әскери саласын реттеп алады. Біз деген қазір басым жағдайдамыз. Сондықтан біз 30 күндік бұндай алаяқтыққа келіспейміз дейді. Бұл думаның аузымен айтып отырған Путин. Енді қазір Reuters'ты қараңыз, New York Times'ты қараңыз, Washington Post'ты қараңыз. Бәрі солшыл, әсіре солшыл глобалистердің медиасының өзі Путин енді не істейді деп отыр. Путин ашық қарсы тұрса не болады? Онда Трампқа тіке бет бермеген болады. Ал Трампқа бет бермесе, Трампты сыйламаған болса, онда ызақор шал басы көзің демей төмпіштеп ала жөнелуі әбден мүмкін. Енді Путинде сондай қошқанақ бар ма? Путинде ондай қошқанақ жоқ. Ал Путин Трамптың осы 30 күндік келісіміне қол қоя қойса, онда бұл әлгі супер державаның супер патшасы
болған мәртебесінен айырылып қалатын сияқты. Яғни Трамп айтты, Путин мақұл деді деген сияқты болады. Сондықтан Путин қазір бейне әгі назданып отырған қыздар ұқсап, я деп айтпайды, не жоқ деп айтпайды. Не ясы жоқ, не жоғы жоқ, кәдімгі назданып отыр. Шымкенттің бір қызын, Шымкенттің бір жігіті алып қашан пәлен күні ауылдың шетіне шық десе, не шығам демейді, не шықпайым демейді. Ана жігіт жолдастарын үй үшін дайындап алып қашам деп алып қаша алмай отырған сияқты. Путингүл қазір назданып Трампқа жауап бермей отыр. Бірақ Трамп жалың да оңай емес. Бір ауыз сөзді айтып қалды. Оған айтты: егер Путин бұл келісімге қол қоймасашы дейді. Путин айтты, оның басқа мүмкіндігі жоқ деді. Трамп айтты, оның басқа мүмкіндігі жоқ деді. Зеленскийдің қолында да, Путиннің қолында да ойнайтын карталары таусылды деді. Бір. Екіншіден Трампқа, егер Путин қол қоймасашы деді. Трамп айтты, онда санкцияның әкесін көрсетем деді. Тозақтың санкциясын. Бұл жерде хел деген сөзді айтады. Мен оған тозақтың санкциясын көрсетем. Ресейдің экономикасы күйрейді. Ресей тасталқан болады деді. Бұл Трамптың өз сөзі. Енді осыдан ақ ойласаңыздар, Трамп ойбай, Путиннің адам екен деген әлгі жалақор бәлеқорлар. Қазақстандық КГБшник, әне бір шал бар ғой, шетелде жүрген. Сол КГБшник ойбай, ол Путиннің адам екен, оның аты пәлен екен, кім еді? Краснов екен дегенде бүкіл қазақ тілді желін ашқаннан ұялдық қой. Қазағың ауылында отырып алып, әшейін бәрі мына Американың ақ үйінде отырған адамды Путиннің шпионы дейді. Сонда Путин не деген құдіретті? Осы Путинді Ресейдің КГБ-сын сондай құдіретті деп жаңағы табынып кеткен қазақтардың сөзді. Әлнұр Мұсайып деген бір есек басы айтты. Ол да екі қол қанға малынған КГБшник еді. Сол менің де күйіп қазақтарға айтқаным бар. Шпион ұстағыш бұзыңдар, шпионның үлкен Ақордада отыр ғой. Парламентте отырғанның қайсысы Ресейдің шпион емес? Айдос Сарым, Абзал Құспаннан бастап. Сондықтан міне жердегі әңгімені қара. Екіншісі, қалай 30 күндік келісімге келді, Трамп бірден әскери көмекті қалпына келтірді. Міне, Полшада тоқтап алды, Полшаға жетіп, арты Германияда, Еуропаның басқа елдерінде тұрған Американың әскери қару-жарағы Украинаға жөнелтілді. Зеленскийге берілді. Бұл бір. Енді ең маңыздысы интелшер, яғни Американың ақыл парасаттық кеңестік көмегі тоқтап қалған. Соны қайтадан іске қосты. Енді Америка бүкіл өзінің барлаушы спутниктерінен көрген, білген, бақылап отырған бүкіл ақпаратын Украинаға беріп отыр. Ол деген сөз Ресейдің қай портынан қай кеме шықты. Ресейдің қай қару-жарақ қамбасынан қанша зымыран, жаңа жер асты туннелдер арқылы алдыңғы шепке қарай жылжи бастады. Ресейдің қанша әскери техникасы қай жаққа қарай жылжыды. Осының барлығы тұр. Керек па? Олардың барлау қызметі Ресейдің бүкіл телекоммуникациясын тыңдап отырған ақпаратының барлығын жеткізеді. Демек, Украина Америкадан әскери көмекті бір алды қайтадан, жоғалтып алып қайтадан алды. Екіншіден, енді Американың ақылдық көмегін қайтадан алып отыр. Бұл өте үлкен нәтиже. Енді тағы да қазақ тілді, орыс тілді, әлеуметтік желіде өте көп тараған бір нәрсе. Марко Рубио айтыпты дейді, келісімге келу үшін Украина жерін кесіп бермей, амалы жоқ депті дейді. Бұны Нью-Йорк Таймс жазды. Мен соны қиып алып тұрып сіздерге салдым. Бұл жерде жерін кесіп беру дегенді CEDE дейтін сөз. Seed, territory дейді. Бұл яғни abandon, яғни give up, яғни тастау, бас тарту, басы бүтін кесіп беру. Ал Марко Рубионың бірде-бір видео сұхбатында ондай сөз болмаған. Міне бұл тағыда Нью-Йорк Таймс бастаған солшыл глобалист демократтардың тағы бір мәрте арандату. Енді осыны айтып, ойбай,
Америка өсті де ана мынау деді. Енді әлгі Красноп деп ат қойып айдар таққыш қазақтар. Америка қайтадан қару көмегін бергенде, қайтадан барлау қызметінің тағы басқа да ақылдық көмектерін Украинамен бөлісетін болған кезде енді не айтасыздар? Ал Трамптың егер Путин қол қоймаса, оған санкцияны көбейтем дегені, бұл оның екінші мәртесі. Алдыңғы мәрте не деді? Тарифтік санкциясын салам, банктік санкциясын салам, санкциялар салам, және тарифтер қоям деді. Ал осы жолы мен оған тозақтың санкциясын салам деді. Тозақтан бір ақ шығарам деді. Яғни қазақша айтқанда 77 әкесін танытамын деді. Енді әлгі шпион ұстағыш қазақтарға айтыңыздар. Сосын мен қазақтарға тағы бір нәрсені саналарына сіңіріп тастағым келеді. Американың президенті Американың сайлаушыларына жауапты. Американың президенттері сайлаушыларына ұнамай қалғаннан қорқады. Әсіресе президенттікке енді түскен кезде сол Американың халқы, оның өзінде де біз сияқты саясатқа қызығатын халық емес, жай қарапайым әрбір көлік жүргізушісі, әрбір Макдоналдда KFC-дегі жұмысшы, әрбір мектептегі қарапайым мұғалім, әрбір докторханадағы дәрігер, медсестра, әрбір көшедегі такси жүргізуші, әрбір чак КамАЗ жүргізуші, әрбір жүк тасушы, әрбір жеміс-жидек сатушы, әрбір супермаркеттегі қарапайым қызметкер, әрбір киім дүкендеріндегі тағы басқа сауда дүкендеріндегі сатушы, осы сияқты Американың қарапайым халқымен есептеседі. Ал ол қарапайым халық қалтасымен, портфелімен есептеседі. Яғни Американың президенті халқымен санасады. Халқының дені сіз сияқты, біз сияқты геосаясатпен емес, қалтасындағы портфелімен санасады. Яғни әмиянымен, ақша қапшығымен ойланады. Ойлаңыздар. Сондықтан Америкада бірінші рет президенттікке түскен президенттер халқының, яғни оған дауыс беретін халқының дауысын алу үшін ол бірінші соны ойланады. Көрдіңіздер ме? Бұл жердегі көп әңгіменің сыры осында. Екіншісі, Американың халқы сіз ойлағандай бәрі саясатты сақылдатып тұрған адам емес. Қазақтардың Трамп кете қойма, Трамп тура Путинді көк желкесінен сығып отырып, халықаралық сотқа тартып жібермеді, әттең Москваның күл-талқаны шығарып жібермеді дейді. Ондай ойды, ондай тәтті қиялды мен де сүрдім. Жасырын ба? Жасырын емес. Ашық айттық. Біздің ойымызда орыс жоқ. Мен ол қазақтарды, Трампқа өкпелі қазақтарды түсінем. Неге? Бүкіл қазақтың, енді оның ішінде Назарбаев, Тоқаев, жаңа Айдос-Сарым сияқты орысқұл қазақтарды есепке алмағанда, қазақтың басым денінің орыс десе төбе шаштық тұрады. Себебі біз 3 ғасыр орыстың бодандығында болдық, тепкісінде болдық. Желтоқсанда бізді қырған орыс, Жаңаөзенде сол орыстың иті бізге оғат. Қаңтарда бізді келіп ескертусіз оғат деген орыстың иті, бізді жаңағы қынадай қырып салған орыстың иті. Сондықтан бізге орыстың күл-талқанын шығаратын америкалық басшы ұнайды. Орысты соғысқа тыға беретін америкалық басшы ұнайды. Бірақ өкінішке орай Трамп ондай болмай қалды. Енді Трамп біздің ойымызша, біздің арманымызша істемеді деп, оны келіп КГБ-ның Красновы деп айту, ол қай логикаға сыяды? Логикаға сыймайды. Бізге не? Біз Трамптың ойын өзгерте алмаймыз. Трампқа тіпті билет те тастай алмаймыз. Біз халықаралық алпауыттардың ортасынан өзіміздің ұлттық байымызды түгендеп алсақ болған. Осы алпауыттардың қақтығысының ортасынан қазақтың мүддесін түгендеп алсақ, біз ең мықтымыз. Енді қазір қараңыздар. Зеленский алдыңғы жол қателік жіберді. Қателігін бірден дұрыстады. Бірден дұрыстап, Зеленский осы жол қол қойды. Енді қазір Путин тығырыққа тірелді де қалды. Мақұл дейін десе, тағы болмаған. Мақұл демейін десе, тағы болмаған. Мақұл десе, Трамптың сызған сызғымен жүрген болып қалады. Мақұл демейін десе, ызақор тіркіс Трампқа қарсы келгеннен тағы қорқады. Бірақ Путин қалай болмасын мыңқылдап өзінің бір үстеме талаптарын айтқысы келеді. Ол абсолютті түрде ол өзінің бір үстеме талабын айтқысы келеді. Немесе осы мен бір ай соғыс тоқтатам, мүмкін 3 айға созам тіпті қаласам. Бірақ сайлау болсын дейді. Бірақ оған Зеленский жауап беріп қойды.
Путин айтпай тұрып Зеленский жауап беріп қойды. Біз ерекше жағдай туралы жарлықты түсіріп қойдық. Яғни Украинада қазір ерекше жағдай, ерекше түс жарияланып тұр. Енді ондай кезде сайлау болмайды деп тұр. Яғни соғыс уақытша тоқтаса да Украинада сайлау болмайды. Енді осыны Трамптың да өзгерткісі келуі мүмкін. Путиннің де өзгерткісі келуі мүмкін. Яғни соғысты тоқтату алда 3 айға, тіпті 6 айға дейін тоқтатуға келісіп, бірінші кезекте 1 ай, ары қарай 3 ай, ары қарай 6 ай деп, онда сайлауды өткізесің, ерекше жағдай бұйрығын алып тастайсың, сосын қалыпты жағдай болады, қалыпты жағдайда сайлау өтеді деп, сайлауға Зеленскийді салады. Енді ойлаңдар, қарапайым халық соғыстан арыған, ашқан, туыс-туған, шетелге қашқан, үйі қираған, метроның астында, сыз метроның астында, ары бері шауып жүрген тышқандардың қасында, кемпір шал, ызғырық желдің аясында, жер төлөде төбесінен зымыран құлап жатқанда, гүрс-гүрс атылған зымырандардың астында, метроның ішінде ұйықтап жатқан украиндер, үйі қираған украиндер, тыныш өмірінен айырылған украиндер, қалыпты оқуынан айырылған оқушылар, студенттер, қалыпты өмірінен айырылған жастар, байы соғысқа кетіп, байсыз қалған, мүгедек болып оралған, жарым-жартылай бай өлгеніне жоғалған, кем болған әйелдер, әкесінен тірідей немесе жарым-жартылай айырылған балалар. Осылар Зеленскийді ұнатады ма? Әрине ұнатпайды. Оған дәлел екінші дүниежүзілік соғыста жанын шүпірекке түйіп, Англия үшін күрескен Черчиллді Англияның халқы сайлау өткізіп алып тастады. Соғыс аяқтамастан Черчилл қалып қалды. Бұл тарихта болған оқиға. Бірақ бұл жердегі маңызды мәселе, Зеленский сайлана ма, сайланбай ма дейтін нәрсе миллиончы мәселе. Миллиончы мәселе. Бүкіл Украин халқында Зеленскийден басқа бір еркек жоқ дегенге итім де сенбейді. Қазақтарда тағы бір психологиялық ауру бар, біреуді қолдан құдай жасап алады да, одан басқа ешкім оған тең келмейді деп табынып қалады. Неге олай? Неге Еуропада күнде сайлау болады? Парламент сайлау, премьер-министр сайлау, президент сайлау болып жатады. Оларда тіпті Еуропаның кей елдерінде бір мекеменің лауазымды қызметіне қою үшін де сайлаулар болады. Ал 4 жыл сайын президенттің жұлып алып орнына қойып отыратын Америка жаман болды ма? Ал 30 жыл Назарбаевқа бағынған, міне 20 бәлен жылдан артық Путинге бағынып отырған Ресей аспан құшып кетті ме? Сондықтан міне жерде сайлаудан қорқудың ешқандай керегі жоқ. Және бір нәрсе, өте маңызды нәрсе, солшыл глобалистер тағы да өтірік ақпарат таратып жатыр. Олар не дейді? Ойбай, міне Зеленский мен Трамптың кесірінен Американың экономикасы күйреткіштік соққыға тап болды дейді. Міне, Зеленскийдің тек Tesla компаниясының өзі кеше бір күнде 800 миллиард доллар ақшасынан айырылды. Көз алдарыңызға елестетіңіздер. 800 миллиард доллар ақшасынан айырылды. Тесладан сұхбат алды. Илон Масктен сұхбат алды. Ол айтады, сіз Американың доджи мекемесінде, яғни Америка үкіметінің қызмет өнімділігін арттыру мекемесінде жұмыс істеп жатып, өзіңізге тән жеке меншік байлығыңыздың біразынан айырылдыңыз десе, дейді. Күліп тұрып, дейді. Ал сіз ары қарай жұмысыңызды тоқтатасыз ба дейді. Жоқ дейді. Мен Трамптың мекемесінде әлі 1 жыл жұмыс істеймін дейді. Оның жуырда ғана бір Марсқа ұшырған зымыран атылып, аспанда жарылып кетті. Өткенде осы бірнеше айдың алдында Тексастан ұшырған, аспанға ұшырған зымыран атылып кеткенде, 1 секундтың ішінде 3 миллиард доллар күлге айналып кеткенде, жігіттің қарап тұр, күліп қарап тұр. Ол сондай жігіт. Ол 3 миллиард доллар күйіп кеткенде, басқадан болатын болса, әлгі жерде бүктүсіп жатып қалады. Жігіттің қарап күліп отыр. Ол Марсты зерттеймін деп жүр, адамзат үшін. Ал Марсты зерттеу, ондай бірдеңені зерттеу деген, ел үшін алғанда мемлекеттен, бюджеттен, ғылыми қаржы зерттеу орталықтар қаржы бөлетіндер істейді. Ал ол өз ақшасына Марсты зерттеген жүр. Осыдан ойлаңыздар. Зеленскийдің ойы қарапайым адамзаттың ойыменен, оның ойлау жүйесімен мүлде басқа адам. Ол тіпті
адамзаттық деңгейге кетіп қалған адам. Ода ұлт, нәсіл дейтін барлық шектеулерден алқып, ол адамзаттық деңгейге кетіп қалды. Сондықтан да ол, мысалы, Американың үкіметі Украинаның оппозиция серкелерімен құпия кездесті дейтін постты бөлісіп қояды твиттерінде. Зеленский егер сайлау болса қанжоса болып жеңіледі деген постты бөлісіп қояды, өзі жазады. Америка НАТОдан шығу керек деген сөзді айтады, мысалы. Неге біз НАТОның бүкіл шығынын біз Америка жабу керекпіз деп айтады. Енді қараңдар. Қазір Зеленский Илон Маск өмір тарихында болмаған соққыны көріп тұр. 800 миллиард доллар ақшасын күйдіріп алды. Қазір оның жаңағы Нью-Йорк қор нарығындағы, жарна базарындағы акцияларының құлдырауын көрсеңіз, ол секундына бәлем миллиардтан айырылып жатыр. Секундына бәлем миллиард ақшасы күйіп жатыр. Оның жарна базарындағы ақшасы күйіп жатыр. Енді бұл жерде тағы да солшыл глобалистердің мынандай бір қастығы тұр. Олар Трамп билікке келген кезде айтты, Трамп жарна базарынан, яғни қор биржасынан қорқады. Трамп қор биржасы құлағанда Трамп қатты шошып, өзінің имиджін сақтау үшін ол мемлекеттік килігу жасайды деді. Сөйтіп еді Трамп алды да тарс еткізіп сұхбат берді. Килікпейміз деді. Неге? Нарықта қор, яғни жарна базар, сток маркет көтеріле ма, түсе ма? Адамдар ақшасын банкке қоя ма? Төмен пайызды табыс табу үшін. Жоқ, жоғары табыс табам, бірақ құлап қалуымдамын деп тәуекелі көп жарна базарына салама. Адамдардың өзі қалау. Өз қалау. Мысалы, сіздің 1 миллион доллар ақшаңыз бар. Банкке қойдыңыз. Банктермен келсіз, пайызы қанша деп. Себебі банктер сіздің 1 миллион долларыңызға өсім төлейді. Ол сіздің 1 миллионыңызды алады да әрбір 10 мың доллар, 20 мың доллар, 30 мың доллар, 40 мың доллар, 50 мың доллар, 100 мың доллар алатын жеке кредит алушыларға береді. Олардан пайыз алады. Сөйтіп олардан алған пайызының бір бөлігін сіздің 1 миллион долларды банкке қойғаныңызға төлейді. Яғни сіздің қойған 1 миллион долларыңызға, образдап айтқан кезде, олар 1000 доллар сіздің 1 миллион долларыңызға пайыз, яғни өсім төлеген кезде, олар елден кем дегенде 10 мың доллар өсім тауып қояды. 9 мың доллар банкте қалады. Банк деген не? Елдің ақшасын пайдаланып, оны елге беріп, ортасынан ақша жасайтын делдал деген сөз. Банк деген делдал деген сөз. Енді қараңыздар. Енді бұл банкке ақшасын қою деген не? Бұл байлар үшін алғанда қауіпсіз инвестиция салуға жатады. Яғни 1 миллион долларын күймейді, қауіпсіз тұрады, тапқан табысы тұрақты болады, бірақ аз болады. Енді жарна нарығына салсаңшы, табысың көп болады. Неге? Сен жаңағы 1 миллион долларыңды қойып, бір айдың ішінде 1000 доллар өсім пайдасын көрген болсаң, енді жарнаға қойсаң, сен бір айда 100 мың табуың мүмкін, 10 мың табуың мүмкін, айырылып қалуың мүмкін. Гап осында. Зеленскийдікі міне 800 миллиард ақшасы күйді де кетті Tesla-дан. Енді осыдан ойлаңыздар. Американың үкіметі килігеді деген солшыл глобалистердің ашқан құмалағы бұл жолы тағы да Трамп жағынан терістелді. Килікпейтін болды. Бірақ Трамп Илон Масктың соншама еткен еңбегіне кеше құрмет ретінде Tesla-дан бір көлік сатып алып, өзінің немере қызына сыйға тартты. Сөйтіп, Tesla бірінші рет Ақ үйдің алаңына кірді. Ақ үйдің алдында Tesla-ның көлігін алып кеп, Илон Маскты шақырып, жаңа Трамп әлгі Tesla көлігін алып, ол былайша айтқанда Илон Маскке Ақ үйде тұрып жарнама жасап бергендей болды. Сөйтіп еді, Tesla сәл шамалы көтерілді. Енді бұл арада неге Трамп пен Илон Маск байланып қалды? Трампты осы таққа әкелген адамның бір Илон Маск. Алдыңғы жолы Facebook Трампты қуды, Google, YouTube қуды. Instagram бірақ қуды. Ол қысқасы ештеңке сөйлей алмай қалды. YouTube'де, Facebook'те, Twitter'де ештеңке де сөйлей алмай қалды. Ал осы жолы Илон Маск Twitter'ды алғаннан кейін бірден Трампты тікелей эфирге шақырды. Екеуі алды да 3,5 сағат жіберді. Сол 3,5 сағат сөйлегенде онлайн көрген адамдар 300 миллион болды. 300 миллион болды. Жер шарында осы уақытқа дейін
ондай бір тікелей эфирді ондай адам көрген жоқ. Мысалы, менің өзімді қазір 1467 ғана адам көріп отыр. Оның 362-сі лайк басты, қалғаны лайығын қимай отыр. Баспайым қайтесің деп қырсығып отыр. Мысалы, осыдан да ойлаңыздар. Ал бұл жерде Илон Масктың қолдауы оған керек. Екіншіден, Илон Маск енді билікке келген Трамптың ең күрделі мәселесін шешті. Қандай мәселе? Бұрынғы солшыл глобалист демократтардың кезінде Американың қазынасынан, әшей майлыжіліктің басынан отырып жеп отырған былықтың барлығын быт-шытын шығарып Илон Маск ашып жатыр. Оның 19 жас, 21 жас, 25 жас алтақ командасы болды басында. Артынан Трамп басқа адамдарды алды дегесін біраз адамдарды көбейтті. Ал Доджи мекемесі алды да Америка тарихында бұрын соңды болмаған былықтарды ашып жатыр. USAID, Американың халықаралық көмегін былық жетеді. Ойлашы, тек Қазақстанда қыз-текелерге 10 миллион доллар жылына беріп отырыпты. Ойламаңыздар, анау қыз-текелер неменеге тайраңдап жүр деп. Ана мамай, самай, анау, мұнау маймылдардың бәріне ақшаны шашып отыр. Бірақ ата жұртқа 1 тиын ақша, 1 сент ақша берген емес. Көрдіңіздер ме? Анау жаңа Қытайдың геноцидін біз ашып, бүкіл дүниеге Қытайдың қылмысын ашып, жылаған, еңіреген тірі жетірім, балалар мен тірі жесір әйелдердің бүкіл зарын, дәлел фактісін, видеосын, фотосымен көрсетіп, біз бүкіл дүниеге Қытайдың геноцидін ашқанда біз 1 тиын алған жоқпыз. Бірақ әу деп бүгін Лондонда, ертең Токиода, ары күні Парижде жиын өткізетін, қолында бір дәлел, бір фактісі жоқтар айына 100 миллион доллар көмек алып отырды. Оның барлығы Америка өкіметінің әбден көзін шел басып, көмек беретінге көмек бермей, ана үйреніп қалған дағдылы формашыл әйтеу жиналыс өткізеді, лаңғада барып шуылдап, жаңағы айғай шу бірдеңесін айғайлап ұрандап қайтады, бірақ қолында дәлел жоқ, факт жоқ, ешкімнен жаңа Қытайдың қылмысын ашатын бір факты жоқ, ешкіммен кездесіп, ешкімнен жаңа дәлел ала алмағандарға әйтеу формалды нәрсеге ақшаны шаша берді. Неге? Ол ақшадан ортақ бөлісіп отырғандар бар. Аталмыш зерттеуші, ғылыми зерттеу орталықтары, аталмыш Қытай тану институттары, анау мынау бірге майлыжіліктің жаңағы басын кеміріп отырған. Ал біз көк тиын алмай бүкіл геноцидті әлемге аштық. Міне, осындай былық, осы біздің ісімізден ақ Американың әбден былыққа батқанын көруге болады. Осы біздің ісіміздің өзінен Америка құйға батып кеткен. Міне дәлел тұр. Дәлел тұр. Адамдарды өлтіріп, геноцид ұшыратып жатқанын дүниеге ашқан бізге көк тиын бермейді. Қыз-текелерге 10 миллион доллар бергеннен кейін ақ сен ойласаң болды, қаншалықты деңгейде батпаққа батқандығын. Көрдіңіздер ме? Біз жыладық, еңіредік, зарладық. Қазақстандағы концлагер куәгерлер бар. Бәрін Еуропа, Америкаға алып кетіңдер дедік. Еуропарламентке де бардық. Американың елшіліктеріне, адамдық ұйымдарын бірақ хат жазды. Алып кетіп, соның бәрін емдетіңдер дедік. Міне. Жоқ. Бір жеке меншік адамдық құқық ұйымына жалынып, жалпайып, әке көке деп жүріп, біреуін ғана құтқаралдық. Қалғандары міне әлі жатыр. Қалғандары әлі жатыр. Американың былығын енді Илон Масктен басқа ешкім аша алмайды. Кеше мен мынау YouTube'тың пост бөлігіне бір фото салып қойдым. Шырма шату, шаш боп, киіз боп үйісіп қалған электр желісін бір электрик бар бәгі жерді реттеп жатыр. Илон Маск сондай фотоны сап қойып, тажуа фото. Ананда электрдің сымы біріне бір кигіз құсап бірігіп кеткен. Илон Маск айтады, Американың мемлекеттік компьютер жүйесі система осындай деп жазып қойып, соны реттеу дейді. Тура дәл. Енді осыдан қарасаңыздар көп нәрсені айтуға болады. Енді көп адамдар айтады, Трамп пен Илон Масктың осы бүкіл Американың халқына жасаған зардабы міне анша миллиард зиян болды, түген триллион зиян болды, анау мынау дейді. Енді осыдан біліңіздер. Неге Илон Маскке соншама соққы жасалды?
Соның артында соншама триллион зиян салатындай бұл жерде қандай нәрсе тұр? Неге Илон Масктың 4S дүкендерінде Тесланың көліктер қайта-қайта өртенеді? Халықтар неге Теслаға қарсы ереуіл жасайды? Қайсы алдыңғы күнгі лекциямда айтқанымдай, біреулер Тесла көлігін алып алған, бірақ артына жазып қойды: кешіріңіздер, мен бұл көлікті Илон Маск жынданып кетпей тұрғанда алып едім деп, елден кешірім сұрап Тесла көлігін айдап жүр. Ал бұның барлығы нені білдіреді? Кім неден қорқып отыр? Неге Илон Маскке сонша наразылық болды? Себебі Илон Маск Американың бюджетін жеп отырған кеміргіштердің, жеміргіштердің былығын ашты. Бюджетті жеп отыр. Қорғаныс министрлігінің былығын ашты ма? Ашты. Медикерінің былығын ашты ма? Медициналық көмекті ашты. Медик эйдтің былығын ашты ма? Ашты. Social Security'дің, қоғамдық қамсыздандырудың былығын ашты ма? Ашты. USAID-тің былығын ашты ма? Ашты. Оқу-ағарту министрлігінің былығын ашты ма? Ашты. Пенсияның былығын ашты ма? Алды 399, 250 жастағы пенсия алып жатқандарды ашты. Бірақ быт-жытын шығарып ашып жатыр. 1950 жылғы компьютерлік бағдарлама мемлекеттік компьютерді әлі істеп отыр екен. 1950 жылғы бағдарлама. Ашты ма? Ашты. Соны бір әзірге кез келген университеттің бірінші жылдығында оқитын балаға, әй мынаны дұрыстайтын бір бағдарлама жаса десе, 1 сағатта жасап береді. Олар соны істемеген. Неге? Бюрократия. Америка бюрократияның шыңына шығып кеткен. Соның бәрін Илон Маск жасап жатыр. Енді ойлаңыздаршы, алдыңғы жолғы қару. Зеленский айтты: маған тек 75 миллиард доллар келді. Америка біз 377 миллиард доллар деді. 177 миллиард деді. А 102 миллиард қайда кетті? Ешкім білмейді. Ал осы сияқты былықтардың барлығын қайдан істеуге болады? Мысалы, Гаитиге берілген көмек. Оның бірде-бірі бармаған. Осы сияқты нәрсенің барлығы қайдан келеді? Барлығын ебін тауып жымқырып, жаңағы өте жоғары технологияменен әлгіні жаңа жымқырудың жолдарын тапқан ғой. Мысалы. Міне. Енді сондығынан да Илон Маск пен Трампқа наразылық көп. Ал Илон Маск қайтайын деп тұрған жоқ. Ойласаңыздар, бұл жолғы жарнаның құлауының ар жағында Қытайдың факторы да тұр, Ресейдің факторы да тұр, Илон Маскке қарсылардың да факторы тұр. Солшыл глобалистер, оның жарнасын ұстап алып отырған солшыл глобалистер ұйымдасып отырып, астыртын жарнаны лақтырайық, сөйтіп Илон Маскты тақырға отырғызайық дейтін жоспарлары да тұр. Бәрі тұр. Бірақ Илонға бәрібір. Ол тақырға отырып қалса да, мынау Доджиді, яғни өнімділікті арттыру мекемесінің жұмысын істейін деп отыр. Енді бұл арада Марко Рубио айтпаған сөзді айтты деп жазған New York Times. Трамп киліге дегенді айтқан жаңа Wall Street Journal. Бұлардың барлығының өте көп ақпараттар не? Айтпаған сөзді айтты қылып жазып отырады. Мысалы, CNN-ді Трамптың сендер fake news media деп, CNN-нің журналистіне Трамптың тап беретінді де соны. Неге? Айтпаған сөзін айтты қылып жібереді. Мысалы, мен өткенде бір жігітке сұхбат берсең, журналистерге сақ бол деп ескерттім. Ол жігіт неге дейді? Мен айттым: сен айтатын сұхбат берме демеймін дедім. Бер дедім. Бірақ сен сұхбат берсең, өзің жазып алып отыр не айтқаныңды дедім. Неге? Қазақстанда кезінде биліктің маймыл медиалары маған келді сұхбат алам деп. Мен камераны қойғызып қойдым. Сұхбат алам десе, сен жазып отыр деп. Ойбай, сіз неге жазасыз дейді. Неге жазбайым дедім. Мен сұхбат беру. Онда біз сұхбатымызды параллель. Сен өз камераңды жарияла. Мен кем дегенде жарайды, мен 10 адам керішегінен. Сен жариялап, 10 күннен кейін мен өзімдікін жариялайын дедім. Сенің камераң сенікі, менің камерам менікі. Мен Ғалымырақ жанды камераны қойғызып қойып сұхбат берем. Ал сонда жаңа биліктің бір маймыл медиасы бас тартып бізден сұхбат алмай кетіп қалды. Неге? Неге сондай болды? Себебі олар сұхбат алады, сөзді сен айтасың, сосын сен айтпаған сөзді айтты деп жазып жариялап жібереді, қиып монтаждап жібереді. Ал мен сақтық үшін өзімнің камерамды запасқа қойып қоям, сосын олардың кейбіреуі ызаланып сұхбат алмай кетіп қалады. Фейк ньюстардың Америкада да сөйтетін себептері сол.
Олар Трамп айтпағанды айтты қылып, істемегенді істеді қылып, міне жерін кесіп бермей келісімге отыруға болмайды деп, мысалы Марко Рубионың өзін өстіп, жаңағы желдіртіп жібереді. Трамп ойбай жарнаға кіргенше кірмеймін деді. Бұл жерде бір нәрсе анық. Неге сонша наразы болып отыр? Ол бар болғаны бюджеттен айлық алып отырған, қазынадан қаржы тауып отырғандардың былығын ашты. Демек, мүдделі топтар Американың ақшасын кеміріп отырған, тарихтан бері қалыптасып қалған кеміргіштердің апанына тиісіп қойды. Сосын Ақ үй кеше Твиттерінде тағы да жазды. Біз US жаңағы Medicare мен Medicaid'ті. Medicare деген медициналық кер, көмектесу, қарайласу. Medicaid деген медициналық көмек. Сол екі медициналық сақтандыру мәселесінде біз ешқашан қысқартпаймыз деді. Ал одан бұрын не деді? Ойбай, Трамп бұл екеуін қысқартады екен деген тағы да өсіп кеткен болатын. Арнайы Ақ үй мәлімдеме таратып, жоқ, біз қысқартпаймыз деп ақталды. Твиттерінде жазды. Неге? Бұл жердегіде анау Medicaid, анау Medicare екеуі де бүкіл Америка халқының ең негізгі медициналық сақтандыру мәселелеріне жауапты мекемелер. Оған жаңа салып отырған анау мынау қаражат мүдделі топтар, жаңағы қаржылық топтардың қатысы көп. Әдейіге Трамп оны Илон Маск ол жердегі былық ташты. Оны жабайын деген жоқ. Ол жердегі жаңа тесіктерді тауып қойды. Жаңағы ақша түпсіз шыңырауға ағып кетіп жатқан тесіктерді тапты. Енді оны жаппайды да, тек тесікті бітеді. Енді соны жабатын болды дегендегі мақсат не? Халықтың ішінде паника тудыру, үрей тудыру, лаңғада қылу, даңғазасын шығарып жіберу. Міне бұл жердегі әңгіме осында. Сондықтан мен қазақ тілді әлеуметтік желіде кейбір жастар көп жағдайда салыстырмалы, баламалы ақпарат көздерін көре алмайды дағы, орыс тіліндегі фильтрлерменен кейбір еуропалық медиалар, оның ішінде де солшыл глобалистердің медиаларын көреді. Мен сол азаматтарға мүмкін болса көп нәрсені оқып отырып, басқа жағына назар аударуға кеңес беремін. Қазіргі енді әңгіме, мынау журналистердің өзі қазір Твиттерде жазып отыр. Трамптың бүгін шығарған шешімін енді мақала қылып жазып, енді жариялайын десең, келесі шешімі дайын тұрады дейді. Лекцияларды да үлгіре алмай жатырмыз. Мысалы, ойбай, Життада мынандай келісім болды, ойбай, пәленше мен бәленше битті деп айта берейін дегенше, оның арасында екінші одан да үлкен ақпарат шығып жатады. Шынында да ақыр заманға таяп қалдық. Әзір қысқа күнде 40 құбылып отыр мына дүние. Қысқа күнде 40 құбылып отыр. Баяғыда жылында бір болатын жаңалық қазір қысқа күнде болып жатыр. Енді ары қарай Ресей не істейді? Оны бір жаратушы біледі. Бірақ қалай болмасын, Зеленский мен Трамп үлкен жақсы келісімге келді. Трамптың өз сөзінде былай дейді. Аптасына бәленбай 1000 адам өледі дейді. Бәленбай 1000 адам өледі. Трамптың тұрғысынан қарасаң, орыста адам, Украинда адам. Трамп кім? Әлемдегі ең қуатты империяның, ең қуатты елдің басшысы. Анау Трамптың құлағын оқ тесуден бұрын болжаған поп айтады ғой, Трамптың құлағына оқ тиеді, әсілі ол оның қақ шекесінен екі қастың ортасынан атпақ болған, бірақ дәл сол сәтте Құдай оған бұрыл дейді. Ол содан бұрылып қалған кезде оның құлағын оқ теседі. Оқ тескеннен кейін ол жерге маңдаймен, маңдайын жерге тигізеді дейді. Біз айтқанда сәжде қылады, сосын ол орнынан қайта тұрады. Сол сәтте ол reborn болады дейді. Reborn деген, born деген дүниеге келу. Reborn, қайта дүниеге келеді дейді. Сөйтіп ол Америкада Джисустың дейді, Исаның дейді. Иса пайғамбардың құндылықтарын қуаттайтын тәртіпті әкеледі дейді. Ол поп қой.
Оның ұғымында қыз теке, мыз теке, анау, мынау қиқым, биқымның бәрі шайтанилық. Трамп айтса айтқандай соның бәрін істеді. Трамп тақуа христиан. Тақуа христиан. Сіздер ойламаңыздар, тақуа мұсылман, тақуа христиан десе, біздің ойымызда тақуа десе, жаңа басына тақия киіп алған, сол қолынан құман түспейтін, жаңа альхамдулилля, алай десе машалла, былай десе иншалла деп отырғанды тақуа дейді. Ал шын мәніндегі тақуа деген не? Ол тек сыртқы форма ма? Біздің жаңа қолынан құман түспейтін, былай десе машалла, алай десе иншалла деп отыратындар, оның формасы мұсылман. Ал шын тақуалық деген не? Ішімен сырты бірдей болу. Ісімен де, тілімен де, қарекетімен де шынайы ақиқат үшін күрескендер ғана тақуа. Тақуа дегенде мына қазақтардың санасын әбден мына қаңғып келген, есегіне теріс мініп ала қоржын арқалап келген алаяқ сарттар әбден тақуа десе, машалла, машалла, андақ қылсаң яман болады, мындақ қылсаң яқшы болады деп бізге санамызға жаман сіңдіріп қойған. Біз сұлу сөйлегенде, әдемі сөйлегенде, жаңағы етінен ет кесіп алса былқ етпейтінді, мына жақта өрт кетіп жатса, мына жақта су алып жатса, үндемей Аллаға тапсырдық дұға қылайық деп отыра беретін есек бастарды тақуа деп қате түсініп қалды. Тақуалық деген ол емес. Мен білгенде тақуа Қаракерей Қабанбай батыр тақуа. Неге? Қалқына жау төнген кезде қылышын қанға малып тұрып, шабатын басты шапты, түйрейтін кеудені түйреді найзасымен. Сол тақуа. Мешітінде отырып 10.000 жыл намаз оқығаннан, қажыға барып 100 мәрте қажы жасағаннан, ана елге жау шапқан кезде, ана жауының басын допша домалатқан сол баһадүр батырлары миллион есе тақуа. Отырып алып, ашамайын жүріп, етті шәлпәк пісірсең яқшы болады. 40 күні нәзір бәріп қойсаң яқшы болады. Таныс періштелерге, ана яқта таныс сарт періштелер бар, айтып қоямыз, яқшы болады. Сарттың періштесі көп ана яқта деп отырған сарттардан салыстырғанда, ана жауының басын допша қаққан баһадүр батырларымыз, олар нағыз тақуа. Тақуа деп соларды айтады. Неге? Ол аққа жақ болып тұр, қараға қарсы болып тұр, әлсізді қорғап тұр. Сондықтан менің күйіп кетіп айтатыным сол. Ойбай, тәуба 30 жылда дейді, тәуелсіздіктің 30 жылында қазаққа қайтадан дін келді, қазақ дінін тапты дейді. Оттаған сөз, осы сөзді айтқан адам оттайды. 30 жылда қазақ діндескен жоқ, қазақ сарттасты. Сарт сияқты мешіттің ішінде машалла, машалла, альхамдулилля, альхамдулилля деп мешіттен шығып, білгені істейтін сартқа айналып кетті қазақ. Анығында қазақтың ішімен сырты бірдей халық еді. Біз былғанбай тұрғанда, мына 200-ділер біздің келіп қанымызды былғамай тұрғанда, біздің ішімізбен сыртымыз бірдей халық едік. Сөзіміз контракт, нотариус еді. Бізді осы екі сөзді есек мінгендер келіп былғап, әбден аздырып, идеологиямызды да сарттастырып жіберді. Енді Трамптың ұғымында, ол тақуа христиан. Бұл жерде ол ойбай мұсылман болмапты, Трамп намаз оқымапты, ораза ұстамапты, қажылыққа бармапты деп біреулер айтып кетсе, айтып кетер, о былжырай берсін. Трамптың ұғымында ол бүкіл адам баласынан сұралады. Ол оның нанымы бойынша. Ол бүкіл адамзаттың амандығынан ана жаққа барғанда жауап беремін деп отыр. 2 мәрте өлімнен қалып, қазірдің өзінде 20 неше мәрте ұшақ соқпақшы болып, алдыңғы күннің өзінде 2 тәулікте 2 мәрте ұшақ оның Флоридадағы сарайына соқпақшы болып, Ақ үйге жаңа жақын көшеде Жи көшесі мен 17-ші көшенің қиылысында қарулы адам шабуыл жасамақшы болған. Осындай оқиғалардан кейін Трамп ол өзін жай Американың 300 миллион халқының емес, бүкіл жер бетіндегі 8 миллиард адамның амандығы үшін жауап беретін адам ретінде қарастырады. Сондықтан ол аптасына бәленбай жастар, боздақтар қыршыннан қиылып жатыр дейтін себебі сол. Ол бір есерсоқ Путиннің кесірінен адамдардың өлгенін қаламайды. Енді бір қараңыздаршы, Илон Маск. Илон Маск те адамзаттық деңгейге кетіп қалды. Оған Донецкіні, Луганскіні орыстың алғаны, немесе Донецкіде орыс тілді халық
билікке келеме жоқ, тура Донецкінің мүмкін 40 неше пайыз, мүмкін 50%-ын ұстайтын украиндер билікке келеме оған маңызды емес. Себебі украиндер де ұлтшылдықпен ауырады, орыстар ол рашизм, шовинизммен ауырады. Ал Зеленскийдің ұғымында сен қай тілді сөйлесең сөйлемейсің бе, бірақ заң салтанат құрып, біріңді бірің өлтірмей, біріңнің мал мүлкіңе бірің тиіспей, балаң жаңағы дұрыс оқып, өндірісті өркендетіп, ғылымыңды дамытсаң болды емес пе деген ұғымда тұр. Оның деңгейі сонда. Салыстырмалы түрде айтқанда, 1200 жылы Шыңғысханның заманы кезінде, дәл осы қазір біз қазақ дейтін халық болып тұрған біздің өзіміз қандай едік? Шығыста Найман дейтін мемлекет бар еді. Оның солтүстігіне таман, батысына таман Керей дейтін ел бар еді. Ал онымен параллель орталықта жасайтын Үйсін дейтін мемлекет бар еді. Ал тіпті де орталық Қазақстан жақта Қыпшақия деген үлкен мемлекет тұрды. Ал Иран жақ, батыс жақта Жалайыр Қаңлылардың мемлекет тұрды. Енді осының бәрін ойлай бер. Біз бөлек-бөлек мемлекет едік қой. Бөлек-бөлек мемлекет болатынбыз. Тіпті Құдай біледі. Тіпті сенімді түрде айтуға болады. Сол кезде біздің тіліміздегі айырмашылық дәл қазіргі қазақ пен қырғыздың, қазақ пен ноғайдың, қазақ пен татардың тілінің айырмашылығындай айырмашылық болды. Бірақ Шыңғысхан келді де бізді көпке жоғып жіберді. Сосын бәріміз қазақ болып отырмыз. Ал сол замандағы ұғым бойынша айтқанда, Найман мемлекетінің шетіне Керей мемлекеті жаңағы келіп жерін жаулап алып, ол Найманның бір руын қиратып кетсе, бітті, Наймандар енді Кереймен өліспей беріспейді. Ал Керей елінің бір шетін келіп, Үйсін елінің жаңағы жайлауын баса қонса, бітті, ол үшін жанын беру керек, болмаса ол патриотизм болмай қалады. А қазір ойлап қарасаң, сол жаулық қайда? Керейдің бәлен шешесі Найман, Найманның түген келіні Керей, Үйсіннің бәлен қызы Керейге Найманға барады, Жалайырдың бәлен қызы жаңағылардың ішінде жүр. Ал жаңа Қыпшақия қайда қалды? Бүкіл шығыс Еуропаны ұстады. Жаңа Жалайыр қайда қалды? Бәрін біріктіріп жүрді. Илон Маск сол деңгейге кетіп қалды. Бұлай қарап отырсаң, жаман тұрғысынан қарасаң, космополитизм, ұлтсыздық. Бірақ бұлай қарап отырсаң, мынау мәні жоқ, мағынасы жоқ, бітпейтін, таусылмайтын соғысты тоқтату керек дейді. Өз тұрғысынан қарады. Әрине біздің тұрғымыздан қарағанда, орысты күл талқан қылып, осы ертең таңертең тұрғанда Путинді желкесінен сығып, Трамп халықаралық сотта желкесінен сығып, жаңағы ізбен дегістіп отырса дейсің ғой. Бірақ сізбен біздің қиялымыз іске аспайды. Әңгіме осында жатыр. Краснов дейтін ертегіге сенгендер неге 30 күндік соғысты тоқтатты? Бір жауапты ойлансын. Неге әскери көмекті Украинаға қалпына келтірді? Екін ойласын. Үшіншісі, неге интелшер, яғни ақыл ойлық көмекті Украинаға қайтадан беруге келісті? Үш. Төртіншісі, Путин оған келіспеген жағдайда санкцияның әкесін көрсетем, Ресей күйрейді деді. Осының бәрін ойлаңдар. Оның алдында санкция салам, банктік санкция салам, тәріптер қоям деген Трампты ойлаңдар. Енді содан кейін барып Краснов деп қиялдай беріңдер. Енді қазір көп нәрселерді қарап отырсаң, өте өзгерістер өте көп. Мен мына оразаға байланысты көп соза алмаймын. Себебі оразада мына ұйқымен жаңағы демалыстың орны ауысып кетті, түнмен күндіздің орны ауысып кетті. Тамақтың тәртібі өзгерді. Күндіз сөйлейін десем шамам жоқ. Түнде сөйлейін десем кейде ыңғайсыз дегендей. Сонымен біраз лекциялар кешігін кіріп шығады. Оған түсіністікпен қарайды деп ойлаймын. Оған түсіністікпен қарап, енді сосын мынау ораза аяқтағаннан кейін қалпына келтірерміз. Енді өте көп жағдайлар болып жатыр. Кеше бір дабыл қақтық. Керім Болат деген жігіт. Енді әлеуметтік желідегі аты Атой болады екен. Болат Атой деп айтады екен. Бірақ әкесінің аты Керім, өз аты Болат деген жігіт. Қазақстанда ағылшын тілі курсын ашып жүрген жігіт екен. Туған жері Қытай болған екен. Қазақстанда келіп өзі 15-20 жыл дейме, сондай ұзақ уақыттан бері азаматтық алған жігіт екен. Кеше 11 наурызда Қытайдың Ханчжоу қаласында тұтқындалыпты. Бұл Қытайдың өте көп туристер баратын жері, жаңағы Ханчжоу, Сужу дейтін жер. Өзімен бірге барған туристік, сол Қытайдың туристік фермасы ұйымдастырған жер.
басқа азаматтар жіберіп, бұл азамат тұтқындап баптымыш. Енді есту хабарда Болат кезінде інісі концлагерге қамалғанда сол інісінің құқын қорғап шыққан, ашыққа шыққан азамат дейді. Бірақ ол туралы деректерді әлде анықтаймыз. Бірақ осы Болатты нақақ тұтқындап жібермей қоюға Қытайдың ұлттық қауіпсіздігінің ешқандай қақысы жоқ екендігін ескертіп, кеше бір лекция сөйледік. Ол лекциямызда жұрттың бәріне айттық. Енді бұл арада өте маңызды бір нәрсе. Қытайдың қазіргі қазаққа жасап жатқан қысасы шыны керек шегінен шықты. Енді қазір бейресми дәлелденбеген дерек көздерінде осы Болат деген азаматты қазір босатыпты, бірақ Ханчжудан босатып, енді оны Шыңжаңға әкеле жатыр екен дейді. Мына жігіт, мына Болат деген жігіт мынау. Кеше біз осы жігіт туралы арнайы аудио сөйледік. Болаттың тұтқындалуына қатысты кеше дабыл қаққан болатынбыз. Енді бұл жігітті босатып дейді. Бірақ біз бұл жігіт өзі ресми видео жолдап, міне мен түрмеде емеспін, міне далада жүрмін. Мен ұрған жоқ, соққан жоқ, қамаған жоқ. Мен міне Қазақстанға қайтып келе жатырмын деп, немесе бәлен күні қайтам деген видео мәлімдемесін таратпайынша біз оның амандығына сенбейміз. Енді бізге қазір бейресми дерек көздерінің айтуында бұл жігітті жаңағы кешегі біздің арнайы үндеу жарияладық, жұрттан сұрадық. Шынында сол Болат қамалды ма, қамалмады ма? Бейресми дерек көздерінде қамалыпты дейді. Қамалған болса, онда Болат туралы бізге ақпарат беріңдер. Амандығын айтыңдар. Фотосуреттері бар ма? Куәлік беріңдер. Қазір қандай жерде екен, не қылып жатыр екен, сол туралы айтыңдар деп дабыл қақтық. Бір топ ұқсамаған азаматтардан бізге неше түрлі деректер келді. Біз бірден Американың конгресіне, және сол конгреске тіке қарайтын Американың Азат Азия радиосына бұл туралы ақпараттарды жарияламақшы болдық. Бірақ қазір біз Болаттың өз тарапынан жаңағы атажұрттың ғалым Рақжанына айтқан аудиосын естігеннен кейін біз қазірше тоқтап тұрмыз. Онда Болат жаңағы өзінің аман екендігін айтыпты. Енді қазір бізде тағы күдік. Ол жай аудио. Болатты мүмкін қолына телефонын беріп, Алматыда атажұрт дейтін үйім өстіп сені шулатып жатыр екен, Американың конгресіне шығарамыз, радиосына шығарамыз деп жатыр екен. Сондықтан өтіріктен алдай тұр деп, оны қысып қалып отырып сөйлетті ма? Біз білмейміз. Біз Алматы әуежайынан Болат Керімұлын аман есен көрмейінше Болаттың амандығы туралы дабыл қаққанымызды тоқтатпаймыз. Болаттың әйелі, бала шағасы, туыстары, жора жолдастары, таныс білістері, кезінде оның ағылшын тілі курсінен оқыған өзінің шәкірттері болатын болса, солардың барлығының Болат туралы бізге тиісті деректерді бергенін қалаймыз. Сөздің шыны керек, біз Қытаймен күресімізді ешқашан тоқтатпаймыз. Дабыл, аса шұғыл хабар. Тағы бір Қазақстан азаматын Қытай билігі заңсыз түрде тұтқындапты деген хабар бейресми дерек көздерінен қолымызға жетті. 2025 жылдың 11 наурызы күні Қытай Халық Республикасының Ханчжу қаласында Қазақстан Республикасының азаматы Болат Атойұлы тұтқындалыпты деген хабар жетті. Біз осы хабардың рас. Міне, біз бұл ақпаратты кеше жарияладық, бүгін Болаттың өз аудиосын естідік. Бірақ Болат Алматыға келмей, біз тоқтамаймыз. Аудиоға алданбаймыз. Болат Алматы әуежайына аман есен келіп, дені сау, рухани денсаулық да сау, ешқандай денесін укол ұрылмаған, таяқ жемеген, қастық жасалмаған, мәжбүрлеп дәрі ішкізілмеген, мәжбүрлеп укол салынбаған жағдайда аман есен жетсе, біз онда бопты деп бұл істі қоямыз. Бірақ егер ондай болмаса, Болат сол тек WhatsApp-пен хабарласып, сонымен тоқтаса біз қоймаймыз. Бұл бір. Екіншіден, оны ұшағынан алып қалуға Қытайдың ешқандай құқы жоқ. Ол шетел азаматы. Оны мәжбүрлеп Қытай территориясында ұстауға Қытайдың еш қақысы жоқ. Біз осы арада атажұрт атынан осы үндеуімізді
жариялаймыз. Бүгінгі лекциям осымен тамам. Көп нәрсені ары бері айтқымыз келді, бірақ уақытқа байланысты тоқтадық. Сіздерде қазір түстен бұрынғы сағат 11-ден 23 болды ма? Бізде түнгі сағат 2-ден 23 кетті. Енді бізде демалайық. Түнгі сағат 2:30-да костюм шалбар киіп, галстукты қылғынып тағып, сақылдап отырғанда нелеу екен. Бізде жамбасымыз жер иіскеп демалайық енді. Ал, тағы қандай сұрақтарыңыз бар? Бір-екі сұраққа жауап берейік, сонымен қоя қояйық. Украина, Еуропа не болып жатыр дейді. Еуропада Франция 30 шақты елді шақырып сөйлесіп, ішінде Жапония, Оңтүстік Корея бар екен. Еуропа болмаса да Австралия, Жаңа Зеландия бар екен. Олардың барлығы Ресейдің Украинаны демилитаризацияландыру талабына қарсы екен айтты. Яғни Украинаны әскерисіздендіру. Украинада әскери қорғаныс саласында жаңағы мысал Жапония сияқты өз әскері болмайтын елге айналдыру туралы талаптарын қойып, оған келіспей отыр. Бұл бір. Екіншіден, Урсула фон дер Лайен. Бұл кісі, әйел кісі 30 күндік соғыс тоқтатуды құп көретінін айтады, бірақ ол ашық жазыпты, біз ендігәрі Ресейге де, Америкаға да бір не дейміз енді. Ресей үшін де, Америка үшін де біз тым қиялшыл болып кетпейікші дейді, енді қазақша айтқанда. Ондағы сөзі не? Ресей ешқашан соғысын қоймайды. Ол ешқашан Ресеймен отырған келісім шарт, оны жазған қағаздан да құнсыз деп Бисмарктың айтқаны бар кезінде, Германияның Бисмаргінің. Ол Ресеймен ешқандай келісім сенімсіз, сондықтан НАТОның ішкі әскери бюджетін, ішкі жалпы өнім құнымыздың, GDP-міздің 3%-на жеткізейік дейді. Яғни НАТО, біз Еуропа болып тұтас әскери күш қуатымызды арттырайық дейді. Қысқасы, Францияда, Германияда, Англияда, Еуропаның маңызды басшыларының барлығы енді Америкаға арқа сүйемей өз күнімізді өзіміз көрейікке келіп жатыр. Демек, бұл енді олар жаңағы ойын сауық, жаңағы қыз-теке, мыз-текеге бөлетін ақшасының біразын қару-жараққа кәдімгі бөлгелі жатыр. Бұл деген сөз үлкен даму. Ал енді Трамптың мынау Канадамен болған қырқысы туралы көп бас қатырмай-ақ қойыңыздар. Канада жан саны аз, территориясы кең ел. Канаданың бүкіл аграрлық өнімдері, мал шаруашылық өнімдері, машина, техника, шұрым-бұрымы Америка нарығы арқылы ғана ақша тауып отыр. Екі елдің ортасында кеден соғысы болса, одан зиянды Америка шекпейді. Канада шегеді. Себебі Канададағы компаниялар тек Америка нарығынан күн көріп отыр. Ал Трамптың тіпті мен Канаданың мәшине жасау өнеркәсібін күйретіп жіберем деп буыр қанатында жөні бар. Себебі Американың халқы Канаданың өнімдерінің аларманы. Ал енді көп жұрт ойлайды, Трамп неге айтты, Трамп неге бүйтіп кеден сақты көбейтті, анау мынау дейді. Трамп өндірісті Америкаға алып келмек. Мысалы, Жапония қанша триллион салам деді, келісті Toyota. Ана Америкада, Тайвандағы TSMC бүкіл чип өндіретін. Ол келісті, бәлен триллион саламын Америкада зауыт ашам деп отыр. Енді ол осы саясатын Кореяға да қолданады, Еуропаға да қолданады. Неге? Мексикаға екі бастан қолды. Енді осы жерде компаниялар қараса, кедендік салыққа соншама көп шығын төлеп, Америкаға тауарды шетелден жаңағы жеткізгенше Америкада өндірек дейді. Бәрі келіп Америка жерінде өндіреді. Трамптың канадалықтар қарап сәлем жолдайтын сол. Америкаға қосыла салыңдар, сосын салық алмайым дейді. Екеуі бір тілдегі ел ғой. Құрлық. Мысалы, канадалықтар Америкаға машинесін айдап кіре береді. Тіпті тіркелмейді. Шекарада паспорт та тексермейді. Кіре береді. Тек ұшақпен барғанда ғана құжат тексеріледі кеденде. Ал енді америкалды канадалықтарды бір айдан артық уақыт тұрсаңдар, тіркеліңдер, тұрған жеріңде қайда екендіктеріңді айтыңдар, бармақ іздеріңді қалтырасыңдар дейді. Демек, Канаданы жаңағы
Америка қыспаққа қысып жатыр. Былай қарап отырсам, тіреуде кім еді? Қытайшыл еді. Оның әкесі кім еді? Қытайшыл еді. Мeng Wanzhou деген Huawei корпорациясының CEO-сын Қытайға бере салған кім еді? Тіреуде болады. Meng Wanzhouды берме, Америкаға экстрадициялап бер. Америка оны тергейміз дегенде бермей қойды. Ал Meng Wanzhouды қайтарып алғаннан кейін Қытайдың қандай жарнама жасағанын, бізде міне қорыққаннан қайтарып берді деп Қытайдың әлеуметтік желісінде бүкіл мемлекеттік телеарнасында есіргенін көрсеңіздер ғой. Ал ол Meng Wanzhou кім еді? Иранға Американың тыйым салынған чиптерін Huawei'дің атынан саудалаған. Ал Иран алған чиптер не болды? Шахид дрондары болып, Ресейге сатылып, ажал болып Украинаның кеңістігінде ұшып жүр. Соның бәрін істеген Huawei корпорациясы. Huawei, Meng Wanzhou соның CEO-сы болған. Сондықтан бұл арада Канаданың бүйрегі Қытайға бұрылатын үшін Трамптың оны қыспаққа алып жатқаны ол осыдан, әңгіменің түбісі ол. Германияның бүкіл өндірісі Қытайда. Францияның Қытаймен екі жақты саудасы бар. Ши Цзиньпиннің анау қатынын ертіп барып, мынау кімменен, Макронмен отырып, оның кемпірмен отырып, жаңағы Францияның ірімшігін жейтіні, Францияның оны арнайы күтіп алатыны сода. Испания бір өңір бір белдеудің батпағына батты. Италия ертерегесін жиып, бір өңір бір белдеуден шегініп шыққан себебі де сол. Кімнің ызаланатыны сол? Трамптың Еуропаның бетіне қаратып айтты ғой. Сендердің Украинаға берген қаруларынан Путиннің мұнай мен газына беретін ақшадарың көп деді. Шын? Украинаға бұлай саусағын қысып, арасынан шыққанын ғана Украинаға беріп отыр. Ал Путинге мұнай үшін, газ үшін бұлай да беріп отыр. Сондықтан Трамптың бұл саясаты Еуропаға, сенің жеріңді мен қорғайды екем, ал сені менің жауларыммен жұмыс жасайды екенсің, онда өзгінің өзің көр деген саясаты 100% түсінікті саясат. Жақсы, аман сау болыңыздар. Мен демалайын, шаршап тұрмын. Құрметпен Серікжан Біләшұлы.